кеш жарық кеш жарық менің қымбатты оқырмандарым амансыздар ма люблю дейді бағда бағдат қайратовна әмияныңызды қалай алсам болады дейді менің үм, номерлары номерлар бар актуальный деген домалақтардың ішін қарасаңыздар сол жерлерде номерлар бар кеш жарық амансыздар ма Кар беріковна деген қыздар кеш жарық бәрі қосылып жатыр екен қалайсыздар амансыздар ма қал жағдайларыңыз қалай Құлтүрі. здравствуйте дейді менің мамочкам я тоже люблю дейді де барақтау динара мен шымкенттен болам, дейді фарида зш салты қайырлы кеш қайырлы кеш баршаңызға сәламатсыздар ма аман есен отырсыздар ма үйлеріңізде аман есен ә, далаға шықпай бала тәрбиесі туралы айтыңызшы ұлым болса айтқанымды тыңдағысы келмейді дейді шүкір кеш жарық қалыңыз қалай кеш жалық нұрсұлтаннан сәлем дейді ал енді ә, бас аяғымыз кішкене жиналып болса мен сіздерге бүгін сабағымды бастай берейін ә, мына өшіріп қояйын ол номерге хабарласып едім амиан алайын деп жауап жазбады дейді Ватсапқа жазыңыз wватсапқа жазыңыз ә, міндетті түрде жауап береді сізге үлгермей жатқан шығар хаттар көп болып жақсы көремін сізді дейді көп рахмет қыздар ал ондай болса эфирді өшіріп қояйын бүгін таңертең мен сіздерге ә, ә, са, тапсырма берген болатынмын мен не үшін өмір сүріп жүрмін ә, мен не үшін өмір сүріп жүрмін деген қазір мен бір минут блатлотымды бері қарай ала салайын мен не үшін өмір сүріп жүрмін мынандай таблицаны сіздерге толтырыңыздар деп айтқан болатынмын иә осы таблицаны және мен нені қалаймын осы екі таблицаны таңертең толтырып қоюларыңызды сұраған болатынмын ондай болса қазір осы туралы айтам, содан кейін Ө, бүгін ә, керемет ә, мына бір тазалану медитациясын жасаймыз бұл медитацияны құтты ілім атты семинарда және менің онлайн сабағымда құралайымда өткен болатынмын бұл нұр медитация бұл видео медитация ә, бейнені көру арқылы дыбыс көз кеше мен ә, кешегі сабағымды тыңдасаңыздар дұрыс армандау дұрыс визуализация жасау туралы айтқан болатынмын ол кезде сіздер бес ә, көз құлақ есту сезіну барлығын қосып визуализацияны дұрыс жасауды айтқан болатынмын тура сол секілді қыздар бүгін бүгінгі медитациямыз бұл нұр медитация деп өзім сөйтіп атап қойдым негізгі аты мен әрбір медитацияның атын атап жүремін ал енді нұрға келетін болсақ ол деген адамның бір ішіндегі бүкіл негатив оның алдағы болашақтағы өміріне кедергі жасайтын қандай да бір ішіндегі өкпе реніш негативті ойларын ә, кешіре алмай жүрген нәрселерін ә, видео көздегі көру арқылы құлақтағы үнімді менің есту арқылы жаңағы әдемі медитацияға түсіп ә, тазалану тазалану медитациясы сондықтан дайын болыңыздар енді ерекше медитация маған қатты ұнайды бұны мен шын айтып тұрмын ғой сатып жаналы семинарларында көрсететін медитация ал енді қазір мен сіздерге мына таблицамен қалай жұмыс істейтінімді айта кетейін қыздар мен бір екі күн кеше бүгін ақырындап кішкене мына тақырыптарды бәсеңсіттім байқасаңыздар мен алдыңғы аптада міне бүгін оныншы күн болып жатыр жеті күннің ішінде өте көп ақпаратты сіздерге тығып тастағаннан кейін көп қыздар жаңағы ә, жаңа, отынды да пешке тығып тастасаң жанбай қалады ғой сол секілді біраз қыздардың түсінбей қалдық жакно жохари деген не анау деген не мынау неге ыыі ә, жақсылық шығаратын аппарат деген не анау деген не деп кәдімгі менің сөздерімді менің ііі ә, әңгімелерімді түсінбей жатқан қыздар бар екен сондықтан кішкене ә, өзімнің қадамымды жаңағы энергиямды жылдамдығымды бәсеңсітіп кішкене кеше алдың күні бүгін кеше кішкене аз аз тапсырмадан беріп қайталап қайта түсіндіріп сөйтіп жатқан сөйтіп жатырмын енді ертең ертең таңертеңнен бастап ертең таңертең эфирге ұйықтап қалмаңыздар мен адам бойындағы қуат көздерін айтатын боламын ол үлкен тақырып ол тақырыпты кәдімгідей жақсылап түсініп алуларыңыз керек даже ол тақырыпты сіз ә, сұлу болсын ғұмырыңда мен болдым мен оны түсіндім сенің семинарыңда бір емес бес рет болдым десеңіз де ә, повторение мать учения дейді орыстар жақсылап тұрып түсініп бір естімей қалған жерлеріңізді мүмкін сіз ол жерде семинарда тек тыңдап қана отырдыңыз ал қазір шынымен осы осындай жағдайда қазіргі елдегі жағдайға байланысты бір үйде отырған кезде үйде отырып тыңдағанда мүмкін басқаша әсер беретін шығар сондықтан бұл өте маңызды тақырып бұл адам өмірінің не только әйелдің ер адамның да баюына арықтап сымбатты болуына басқа адамдармен қатынасына денсаулығына мінезіне сосын идея туып бизнес жасауға талантына ішкі бір қасиеттеріне барлық жағына адам өмірінің барлық аспектіларын қамтитын сондай бір ә, керемет тақырыпты айтамын ол тақырыбым тіпті екіге үшке төртке бөлініп кетуі мүмкін екі күн айтуым мүмкін баяғыда білесіздер ма жаңағы ә, геометриядан ә, алгебрадан өте бір ауыр тақырыптар болса апайлар екі үш күн қайталап бір апта оқытушы ғой сол секілді бұл өте ауыр тақырып мені білем, мені тыңдап отырған қыздарымның көпшілігі осы уақытқа дейін талай семинарларға барып менің де талай семинарларымда қатысып көп оғып, түсініп алған қыздарды білемін бірақ Қазірік қазіргі жағдайда мүмкін менің арқам керемет ұстап шабытым ұстап мен басқаша түсіндірермін мүмкін сіздер басқаша түсінікті қабылдайтын шығарсыздар сондықтан ертеңгі болатын тапсырмаларды мүмкін осы уақытқа дейін кішкене халтурить қашып пұшып оқысаңыздар ертеңгі чакралар адам бойындағы қуат көздерін ыыы ә, тақырыбы өте маңызды өте маңызды тақырып ол менің өміріме қатты әсер еткен менің осындай сымбатты болып қаншама жылдан бері елу бес килограмм салмақты ұстап жүруіме және де мына адамның өзінің нәпсісін тыюға ә, нәпсіге бәрі кіреді иә бүкіл жаманшылық атаулы кіреді мысалы тамақта, төсекте темекі арақ қандай да бір жаман әдеттердің бәрін қойып тежеп оны бір түсінік қалыптасады сондықтан мен осыны адам бойындағы қуат көздері арқылы ертең түсіндіретін боламын сондықтан ертеңгі тапсырмаларға кәдімгідей бүгін ұйқыңызды қиып иә бүгінде осы эфирден кейін жақсылап тұрып енді медитациядан кейін ұйықтай қалған өте күшті бірақ алдыңғы тақырыптарды осы он күннің тақырыптарын ютубқа бәрін сақтап қойдым телеграм каналыма барлығын Текст текстпен тапсырмаларды беріп қойдым соларды бір жақсылап тиянақтап көріп ә, жазып алсаңыздар екен иә тапсырмаларды тап дәптерлеріңізге түртіп оқып алсаңыздар екен өте маңызды қазіргі менің беріп жатқан ақпараттарым қыздар шынымен пәленбай мыңға мен кезінде сатып алғанмын пәленбай жаңағы семинарларға километрлерді өткізіп барғанмын сондықтан өте маңызды енді қазір мен сіздерге бағана не үшін өмір сүріп деген таблицаны толтырыңыздар деп посқа да салып иә толтырған шығарсыздар деп ойлаймын бұл біздің предназначение дейді ғой сонымызды табуға арналған таблица біздің өмірде қандай іспен айналысуымыз керек не бізге қуаныш сыйлайды қандай іс бізге бақыт сыйлайды қандай іс бізге көп ақша келет деген предназначение адамның өзінің өмірдегі мақсаты жұмыс істеу мәні нені адам нені жұмыс істеу керек ә, оған ә, жанағы өзінің ішкі таланты қайсыған ашық қандайға қасиеті бар деген секілді мысалы бір адамдардың ішінде мықты жазушы отыруы мүмкін бір адамдардың ішінде мүмкін мықты тігінші дизайнер отыруы мүмкін кейбір адамдардың ішінде өте сондай бір ііі ә, тамақ пісіретін аспаз отыруы мүмкін бірақ біз соның бәрін білмей кезінде мысалы біздің ата анамыздың өзіміздің ә, осыда грант бар екен жағы, сен осылай бір географ бола сал немесе сен геолог бола немесе сен программист бола деп нұсқауына байланысты өзіміздің өмірлік жолымызды таппауымыз мүмкін сондықтан сіз қазір жасыңыз қаншаға келсе де мен мысалы қырыққа келіп психолог болып жатырмын иә жасыңыз нешеге келсе де өзіңіздің өміріңіздің ііі өзіңіздің ішкі қасиетіңіз арқылы өзіңіздің жаңағы ішкі сүйетін мамандығыңызды тауып сол арқылы адамның жүрегі ашылып ә, керемет жетістікке жетуге болады екен ә, мысалы бізде совет өкіметінде қыздар совет өкіметінің бір енді минусы деп ойлаймын бізде бізде мамандықты былай айтады сен бастық бол деп тәрбиелегенбіз бізде. біздің даже кішкентай балаларынан, ой менің балам бастық болады менің балам осы супер керемет бастық болады министр болады президент болады деп сөйтеміз иә мысалы екінің бірі кішкентай бөпеден кім боласың десең президент боламын деп тұрамыз иә сонда біздің бір сол идеологиядағы біздің воспитаниядағы тәрбиедегі біздің минусымыз біз көбінесе жаңағындай совет өкіметінен қалып қалған нәрсе біз өсуді армандайды екенбіз мысалы лауазыммен қызметпен өсуді мысалы сен деген ә, обычный неге кірсең университетке бірінші ассистент боласың сосын ә, помощник преподавателя боласың сосын обычный ә, преподаватель боласың сосын старший преподаватель боласың сосын сен жаңағы аспирант боласың аспирантураны бітіресің одан кейін кандидат боласың сосын доцент сондай сондай өзінің мысалы инженер боласың сосын главный инженер боласың содан директор зам директор деген секілді бір біздің өзіміздің санамызда бүкіл постсоветский осы да барлық адамдар сондай іспен солай мотивация екен сөйтіп біз мысалы өсем деп жұмысқа кіреді екенбіз иә ал енді жапонияда жапонияда оларды қалай тәрбиелейді екен оларды былай тәрбиелейді екен сен өз мамандығыңның ең бір қасиетті ең талантты маманы бол өзіңнің специальностің мысалы сен тігінші болсаң басқа тігіншілерде мысалы миллион тігінші бар ғой мысалы қазақстанда тігіншілер өте көп иә мысалы мың тігінші бар мың дизайнер бар сол мың дизайнердің сен ең кереметі самый лучший бол міне оларда сөйтіп тәрбиелейді екен мысалы мұғалім болсаң сен самый лучший мұғалім болуың керексің олардың саналарында оларда солай воспитание тәрбие солай екен университетте де мектепте де олар мамандыққа дайындалады екен мысалы программист болса сен самый лучший енді Өтте сондай енді бір мысалы кейбір дәрігерлерді білесің білеміз иә өзіміз мысалы врачат от бога деп атамыз иә мысалы кейбір мұғалімдерді айтып жатамыз иә мысалы ұм, прям нағыз ұстаз осы бір керемет мұғалім деп айтып жатамыз иә мамандықты сүйетін адамдар міне солар сонда ә, біз өзімнің де менің алматыда тұрғанда әрбір мысалы астанада қазір ақырындап соны зерттеп жатырмын әрбір мысалы бір педиатрым болатын ә, ол мысалы тек қана өзім участогім емес бір керемет сол жаңағы Үм, баланы сүйетін ол баланы есіктен кіргеннен ауыртып әкелсең түріне қарап айтып беретін иә мысалы қаскелеңде валерий иванович ой кім аты валерий иванович қой деймін өте көп жыл инфекционист болған ә, қазір пенсияда үйінде қабылдайтын сол кісі мысалы баланы көреді да сразу анықтап отыратын одан кейін ә, дуенов деген лор врач болатын иә қазір платный неде оқи отырады мен сондай сондай мысалы бір гинеколог бір стоматолог өзімнің таңдалған себебі олар кәдімгідей мамандықты сүйетін олар жаңандай жоғары бір жаққа главврач немесе заведующий болып кетейін бірдеңке деген адамдар емес болатын да мен сол енді өзім психолог болға соң кәдімгідей әрбір мамандықтың иесін зерттейтінмін сонда жапонияда солай екен мысалы институтты бітіріп келген программист өліп ана өзінің жұмысын өліп талып істейді басқа программисттерден он лучше болу керек сол кезде қайтет ол миллионер болады мысалы ана дуюновтың лор врачты көп білетін шығарсыздар алматылықтар мына неде таугүлде отыратын оған екі ай бұрын үш ай бұрын жазылатынбыз мұрның ауырып бір күн бара қалсаң ол жерде деген только по записи только пәленбай еще мың теңге пәленбай мың төлейсің анаң несіне приемына вот нағыз миллионер врач сонда жаңағы келдің ба сол жерде сен самый атақты самый керемет ең мықты программист болсаң сен миллионерсің сен уже любой компания сені өліп талып руками ногами жұлып алып кетеді олар ешқашан бастық боламын мен жаңағы би боламын деп өсіп, өр, нетпейді екен бізде қандай мысалы тұрсынбектің бір әзілі бар ғой жаңағы әкімдердің өзінен дейді министрлардың өзінен сұрасаң дейді қалай жұмысың қалай деп бір қазақ өзінің мамандығына өзінің қазіргі істеп жатқан қызметіне риза риза емес дейді тұрсынбек бір әзілінде қалжыңдап айтады ғой ой енді осы жерде кішкене отырам, содан кейін өсемін деп өмір бір жаққа кетіп бара жатқан адамдар дейді да өмірі бір бір даже көше сыпырғышқа да барсаң да министрға барсаң да осы жерде кішкене отырамын сосын ана бір ағам сөйлеседі содан кетейін деп жатырмын деп бізде сондай біздің минусымыз біздің жұмыс біздің жұмыстарымыздың көп жерде ақсап тұратыны бізде әр адам өзінің мамандығын сүймейді біз әйтеуір бір жаққа кетіп бара жатамыз бастық болғымыз келіп өскіміз келіп кетіп бара бірақ өзінің мамандығына содан ұшпаққа шығамын деген адам жоқ сондықтан мына ә, жапонияның мен соны зерттеген кезде осы именно психологияда олардың осы культурасына осы мәдениетіне әрбір адам маман иесі мұғалім болса ең атақты мұғалім болуға иә дәрігер болса ең мықты дәрігер болуға оның қолы алтын болу керек мысалы шебер болса ең мықты шебер болуға иә сонда ол адам өз мамандығының үздігі бола тұра содан оларды ә, жаңандай марапаттап жатады екен мысалы арабияда ә, да сондай ә, мысалы ә, біріккен араб әмірліктерінде бақыт министрлігі деген министрлік бар мен ана әрдайым өзімді күліп жүремін армандап мен бақыт министрі болам деп сонда оларда әрбір мамандықтың иесін сол бақыт министрі марапаттайды екен мысалы былтырлары бір мен сол арабияға барып қалғанда байқап бір ә, не ақпараттарынан жаңалықтарынан байқап қалдым ә, миллион доллар беріп жатыр неге ең үл, үздік ұстазға ең керемет ұстазға вот сондай бір өзінің мамандығын сүйетін сол секілді біздің қазақстанда да балаларды біз солай үйретсек қой деп мысалы өзінің қасиеті біз оқуға түсер кезде де қайтеміз мысалы ойбай тез сен деген жаңағы экономист бол ойбай тез тез сен юрист бол сен ертең ақша көп табатын боласың новый қандай мамандық шығады қазір өліп таалып бәріміз программированиеға беріп жатырмыз иә ойбай ертең сен компьютершик боласың деп сонда баланың өзінің ішінде ол мамандықты ол сүйе ма ол одан ертең шынымен ұшпаққа шыға ма ол сол жерден соның түбіне жете ма бізде байланыссыз иә мысалы жапонияда кәдімгідей абитуриенттер зерттейді екен психологтар отырады сенің қандай сен нені қалайсың сен нені жақсы көресің деп сондықтан бүгінгі біздің мен не үшін өмір сүріп жүрмін деген ол түпкі сіздің түпкі санаңызға сізге вообще не керек екенін білу үшін мен бүгін міне екі таблицаны сіздерге берген болатынмын мен нені қалаймын маған не керек және мен не үшін өмір сүріп жүрмін енді өзіңізді осы тест арқылы осы таблица арқылы зерттеңіз предназначение деген өзіңіздің жаңағы өмірлік, өмірлік... Ә... қалай айтсам екен өмірлік енді орысша айта берейінші қыздар негізі көп сөздерді мен осы психологияда да аударғым келмейді себебі баяғыда совет үкіметі кезінде жаңағы самолетті самолет деп жаңағы сондай бір сөздер қала беруші еді ғой ұшақ деп мысалы қазіргідей аудармайтынбыз иә сондықтан предназначение негізі қазақшасын таппай тұрмын алдында бір аударып көрген едім сол сіздің жаңағы өмірлік сіздің бір ісіңіз деп айтайын иә ең бірінші сіз өзіңіздің мына не үшін өмір сүріп жүрмін дегенге бірінші не жазғаныңызды оқыңыз енді қазақтың әйелдері аналары мен көп семинарларда байқағаным бәріміз бала үшін дейміз иә как будто қазір балаңыз болмаса өліпқмй өліп, өліп қала салатындай бір ал енді баласы жоқ адамдар да өмір сүріп жүр ғой мысалы иә сондықтан ә, бұл енді сіздің ең бірінші келген ііі ә, эгоңыздан дейін ба жоқ өзіңіздің білместігіңізден дейін ба жоқ әлде ә, жаңандай бір өмірден уже шаршап өм, қойшы осы өмір не керек деген секілді бір өмірге деген құлшынысыңыз жоқ өмірге деген бір ә, махаббатыңыз жоқ айта салған сөзіңіз деп ойлаймын сондықтан одан кейінгілерді оқыңыз негізі мен сіздерге кеше бүгін таңертең айтқан музыка қосып медитативті бір көңіл күймен мен не үшін өмір сүріп жүрмін мен мысалы осыны семинарда сұлу болсын ғұмырымда сіздерге көп айтқан болады музыканы қосып қойып кәдімгідей бір он минуттай сіздерді ойландырып сол жердің өзімнің энергетикаммен иә жауап беріңіздер деп сұраған болатын сонда не үшін өмір сүріп жүрсіз соны ә, қандай мысалы ыыы ә, мен өзімдікін айтсам мен мысалы бірінші рет осыны жазған кезде мен де сөйтіп жаздым иә бірінші балам үшін баламды жеткізу үшін балаларым бақытты болу үшін баламды өсіру үшін жаңағы мен болмай қалсам оларға кім қарайды олардың күні не болады деген секілді ой ғой бірінші ал одан кейін менің өзімнің ішкі бір ә, нелерім шықты ішкі бір ойларым шықты ә, не үшін өмір сүріп жүрмін мысалы мен не үшін өмір сүріп жүрмін мен сол кездегі бір бұрынғы жазған жазбаларымды қазір есіме түсірсем ә, бақытты болу үшін жаңағы комфорт өмір сүру үшін ә, не дейді ата анамды қуанту үшін ә, сондай сондай бір ә, болмайтын ақпараттарды көп жазған болатынмын ал енді қазір нақты қазіргі менің ойым мысалы қазіргі менің уже саналы осыған келіп көптеген ой ойлап келіп жеткен нәрсем мен мысалы ыыы ә, алланың нұрын адамдарға жеткізу үшін жүрмін адамдарға көмек бергім келеді көп жағдайда мейлі ол ақшалы болсын мейлі ол басқаша болсын мейлі ол инстаграмда құр сіздерге осы ютубта айту үшін әйтеуір бір екі адамға болса да адамдарға қызмет етіп адамдардың өмірін жақсы жаққа өзгерткім келеді өзім үлгі болып өзім жаңағы бір сөзімді айтып деген секілді мен бірақ бұған көп жыл әрең жеттім бұл нәрсеге басында көп деген жаңағындай қате түсінік иә қате мен өзім предназначениеы тапқанда өте қате бірақ сол сұраққа не үшін өмір сүрдім жаңа мен отырып мысалы ойланып отырмын ғой бұрын мен не жаздым деп иә қазір не жазып ватырмын қазіргі ойым қандай деп енді қазіргісін мен нақты бүйтіп сіздерге ашып айта алмаймын бірақ в общем мен жаңағы адамдарға сонда біздер ә, қай кезде бақытты болады екенбіз шын бақытты біз басқаларға қызмет еткенде басқаларға ә, біздің ішіміздегі қасиетті әр адамға алла тағала бір керемет қасиет қойып береді екен әр адамға бір өзінің нұрын қойып береді екен біз сонымен бөлсе отырып біз бақытқа байлыққа жетеді екенбіз және бізге энергия келеді екен өмір сүруге энергия күш, күш қуат қой энергия деген өмір сүруге деген күш қуат келеді екен сондықтан қыздар осы сұрақты қайта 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 мысалы мен сіздерді білемін бір екі үшеуін ғана толтырған шығарсыздар ары қарай толтырмаған да шығарсыздар жиырма қайта қайта сұрай беріңіздер мен не үшін өмір сүріп жүрмін мен кім үшін өмір сүріп жүрмін аяқ жағында мен осы өзімнің құрбыларымды сіңлілеріммен бірге осыны отырып жасаған кезде тіпті керемет қазақтың брендтарын шығарып тастаған өте қыздар көп болды өздеріне личный брендтарын менің мысалы құралай ханым деген атымның өзі бренд иә мысалы өзімнің бір брендім мен бұл уже менің проектім иә менің атымның өзі менің бір үлкен проектім иә мысалы луис витон дольчи габана деген секілді сонда мен осыны зерттеп жүріп өзімді зерттеп жүріп өзімнің предназначением таптым өзіме не керек екенін таптым мен жаңағындай адамдарға осылай көмектескенде адамдар маған ә, сіздердің хаттарыңыз келген кезде мен ажырасу үстінен сақталып қалдым мен бизнес бастадым сіздің арқаңызда өмірім өзгерді балалы болдым көлік сатып алдым баспаналы болдым кәдімгі адамның мына өмір сүру дәрежесі өскен кезде мен содан кайф алады екенмін мен өзім содан рахаттанады екенмін кәдімгідей менің өзімнің ішкі әлемім содан прям ә, кәдімгі содан ары қарай мен тағы да нәрселерді істеуге тағы да әңгімелерді айтуға осындай тегін сіздерге осының бәрін айтуға онлайн сабақтар жүргізуге ютubeқа мен прямой эфирде бұрында тегін көп нәрсе айтатынмын міне сол мені алдыға қарай жетелейді екен енді сізге егер құр бұл сұраққа жауап беру арқылы приназначениені табу қиын болса тағы бір екі кеңестер берейін оны жазып алыңыздар мысалы инстаграм парақшаңыз қазір қолыңызда тұр иә осы сабақ біткеннен кейін өзіңіздің подпискаларыңызды қараңыз сізге подписанный емес сіз кімдерге подписансыз мысалы кейбір адамдар үш жүз адамға кейбір адамдар үш мың адамға подписан болады иә сіз оқитын адамдар сіздің лентаңызға шығып тұратын адамдар соларды зерттеңіз ең бірінші сіз лайк қоятын комментарий қоятын олар кімдер мысалы сіз тағамдарды жақсы көрсеңіз бір ең минимум бес мамандықты жазып алыңыз мысалы фуд блогерларды оқисыз иә тамақтың түрін лагман самса неше түрлі пісіріп жатса сіз соны лайк басып не қосты екен деп жаңа салаттар шықса соны түртіп қойып соны жазып алып отырсаңыз бірінші орынға қойыңыз мысалы маған тамақ пісіргенін айт деп иә одан кейін екінші кейбіреулерге мынандай буте әлем ұнайды иә бутик блогерлар ұнайды біреулердің бетін сипап бояп жатқаны біреулердің кірпік жабыстырып жатқаны біреулердің жаңағы қас жасап жатқаны біреудің шаш бояп жатқаны деген секілді оны екінші қылдырып жазып қойыңыз мысалы кейбіреулерге ағаштан түйме түйетін нәрселер ұнайды иә біреулер жаңағы ағаштан ә, интернеттен соны іздеп бір ремонт жасалып жатқан ағаштан бірдеңкелер түйіп жатқан біреулерге темірден бірдеңке жасау ұнайды иә бір нәрселер немесе біреулерге ремонттар ұнайды үйлер ұнайды немесе біреулерге жаңандай, басқа да нәрселер ұнап жатады соның бәрін қарап өзіңізге бес пункт алыңыз мысалы біреулер психологты зерттеп жатсыздар иә психологияны оның өзі де енді ол нақты сіздің жаңағы психологияға әлеміне сүңгіп кетіп бір психолог болу емес ол мүмкін сіздің хоббиіңіз болуы мүмкін сондықтан бесеуін алыңыз или жаңағыдай аспаз болудың өзі де керемет аспаз болып бір ә, ресторан ашып кетпесеңіз де мүмкін ол сіздің хобби үйдегі айналысатын нәрсеңіз болуы мүмкін бес тіпті одан да көп болса болады бірақ негізі бесеуін алыңыз бес өзіңіздің көзіңізге күнде келе беретін сіз қызығатын немесе үйде ә, кез келген бір үлкен қалың журналды алыңыз сол журналды аралап отырыңыз да мынандай красочный журналдар бар ғой жаңағы вогу бізде қазақстанда болатын журналдар бар неше түрлі жаңа лиза бұрын болушы еді ғой қазір журнал оқымайтын да болдық қой соның ішінен сізге не қызық тамақ па киім ба Ә, жоқ әлде жаңағындай путешествие саяхат па әйтеуір бес саланы алыңыз да өзіңізге дәптеріңізге түртіп қойыңыз содан кейін осы бес саланы нақты зерттеңіз әрқайсысын мысалы сіз психологияны зерттеп жатсыз. иә мысалы ойбай мен че то предназначением психолог сияқты мен осы психологияны ә, психолог боламын деп оқып жүрсіз кіріп кеттіңіз ана психологты бір оқисыз мынаны бір оқисыз нумерологияны оқисыз ананы оқисыз бір күні бір перенасыщение шықса уже бір жиіркенішті уже көргіңіз келмейді психологты да көргіңіз келмейді уже бір миы атылып кететіндей состояние болса қасына минус қылып түртіп қойыңыз немесе тамақты зерттеп бастаңыз иә мысалы тамақ сізде парақшада көп журналдарды ашқанда тамақ сіз сөйлескенде ватсапта тамақпен көп сөйлесесіз значит сізде ол как ұнайтын нәрсе болып тұрса сіздің қасиет оған бар болып тұрса мен мысалы өзім ұнатпаймын онша біреулер бықстып жаңағы күні түні пісіріп жатса бүйтіп қараймын да мә мынаны бұрқыратып қай кім жейді мынаның бәрін деп иә маған нақты үйдегі жаңа салат ыстық тамақ болса болды соны обедте бір рет беремін кешке жылытып беремін таңертең тұрамын да жаңағы кашасын немесе жұмыртқасын беремін обедте тағы ыстық тамақты жеймін кешке соны жылытып жеймін сондай сияқты ал енді жаңағындай бұрқыратып жаңағы самсасымен пирогымен бір бәлесімен толып пісіріп жатса біреулер мен соған бүйтіп қарап ішім сысіп кетеді мен вообще бір блогерға онша емес пе екенмін енді сондай бір қазір ғана бір дариға деген қызға себебі осы күндері бір тамақ істей салайын десең қайта қайта үйде ішуақыт адамдар отырғасын шай іше береді екенсің тамақ жей береді екенсің сондықтан қараңыз мысалы мен мысалы оған ешқандай икемімде жоқ кәдімгі жиырма жыл әйел болғаннан кейін менде уже автоматты түрде бірақ ішімнен сондай ішкі әлемімнен оны бір бұрқыратып бір пісіріп әдемі жасау ондай қолымнан келмейді бірақ күйеу менің тамағымнан басқа тамақ ешкімдікін жемейді вот вообще жемейді бір ресторандарда шұқып бірдеңке жемесе только менің тамағымды жейді қандай супер үйге келсе де жемейді тамақ значит мен тамақ күшті пісіремін деп ойлаймын бірақ жаңағындай біреулерге арнап жаңағындай жасау бір жерге оны ә, қолдану менің ә, ішкі әлемімде ол нәрсе жоқ немесе тігу құраққа да құраймын иә көрпе де тігемін тоқыма да тоқимын бірақ ол жаңа кішкентай кезімізде бізде видимо нарынқолда керемет оқытты еңбектен зібер апай деген апайымыз болған сол кісі күшті тоқымаларды үйретіп құрақты да тоқып апам болды үйде жіп иіріп оның бәрін дегенмен бірақ өзім қазір отырып бірден бірдеңкені тігу ол да менде жоқ сол секілді өзіңізді зерттеңіз да бес мамандықты алдыңыз который сіз прям құлшынып жақсы көретін инстаграмнан да соған лайк қоятын журналдан да қарайтын үйдегі кітаптарыңызды зерттеңіз қай кітап сізде сол мамандықтан көп содан кейін ақырындап қайсысы сізді, сізді надоедать етпейді қайсын сіз прям шаршамай жасайсыз шаршамай жасайтын бір нәрсеңізді ә, үлкен қылдырып түртіп соны ары қарай қаза беріңіз сосын мынандай жағдай болады кейбір адамдарға Ә, мен айттым ғой ертеңгі чакраларды айтып бастаймын ә, мына адамның қуат көздері тазаланған кезде адамның энергетикалық қуат көздері тазалғанда энергиясы ашылған кезде сосын адамның өзінің бір ниеті таза болған кезде ол жаңағы ататектің кармасына да байланысты иә әке шешеңнің сүріп кеткен өміріне де байланысты сенің тәрбиеңе де байланысты кейбір адамдарға предназначение төбесінен бүйтіп тарс етіп құлайды екен мысалы мен қырыққа келіп оны әрең ашып иә қаншама жыл программист болып қаншама жыл саудада бизнесмен де болып жүріп қазір мен өзімнің сүйікті мамандығыма келіп отырмын ғой ал кейбіреулерге ол 18 сегіз жиырма жасында топ етіп басына құлайды екен ол жаңағы ниетіне байланысты өзінің тазалығына байланысты мысалы менің жазгрупп деген қыз бар жазира ыіі ә, инстаграмда жазгрупп бүгін как раз мен оны неге салдым өзімнің қазір сіздерге көрсетіп жіберйін бүгін ғана салдым ол қызды сол ыы ә, білмеймін бұл әңгімені айтуға бола ма болмай ма бірақ енді өзі сондай ашық қыз мен оны айтсам ол ренжімейтін шығар деп ойлаймын іі ә, жазира жазирка қайда жазирка мін. бүгін мен сторисіма салдым осы қыздың бір әңгімесін сіздерге қазір айтып берейін міне jаzгруuп деген осы бір қыз өзі үш баланың анасы осы қыз үм, темірлермен айналысады спецтехникамен спецтехника деген анандай ә, крандар ә, ә, нелермен тракторлар сондаймен сонда ә, бірінші танысқанда ол айтады ә, Және үш баланың анасы болып үйде отырдым дейді бір күні отырдым сөйтіп отырсам дейді ә, күйеуім өсіп жатыр өсіп жатыр мен, мен ә, жаңағы онша несі жоқ екеуміздің уже әңгімеміз жараспайды деген секілді уже күйеу өсіп кеткен сосын мен де бір бизнеспен айналысайын дедім да дейді, дейді астана суық ешқайда шықпаймын ешкім танымаймын өзі шымкенттің қызы өзі сондай ашық керемет қыз сонда ыыы ә, отырған кезде ііі ә, жаңағы журналдардан бүйтіп қарадым да дейді ол кезде из рук в руки деген жаңағы газеттер ойлкс жоқ дейді сөйтіп қарадым астанаға не керек деп барлық жерде требуется спецтехника требуется э, ә, кран требуется трактор требуется камаз деп тұрғанға ух ты оказывается астанаға спецтехника керек деп жаңағы өзі сол ақшасын машинасын сатып жүрген, соған құйып елдің бәрі шоке күйеуі шоке әкешесі, шешесі таңқалып саған не керек саған ақша керек ба, не оқ қалды деп сонда былай қарасаң үзіліп тұрған әппәлем модель секілді қыз иә бірақ қарасаң темірлермен кәдімгі еркектің жұмысымен айналысады сонда ол оның предназначениесі оның сол бизнесі төбесіне тарс етіп бүйтіп құлап қалған иә өзінен өзі келіп сонымен оған бір әкесі атасы біреусі ә, ә, наследствоға тастамаған өзі просто бүйтіп отырды да таба қалды сондай секілді мен сіздерге айтамын ғой жаңағы дұғаны көп оқыңыздар алланың тоқсан тоғыз есімін жаттаңыздар мына Рот тазаланған кезде тек, ата, ата тектен келе жатқан бір қандай да бір қиындықтар ауыртпалықтар қарғыстар тазаланған кезде адамның өзіне өзі жол ашылады екен сондықтан мен сіздерге осы әлі жиырма күніміз бар бүгін оныншы күн осы жиырма күннің ішінде мен сіздерге ататектің кармасын осы чакраларды бәрін айтатын болам. осы жерде күшті техникалар семинарлардың болған медитацияларды жасайтын боламын семинарда болған қыздар болса да повторение мать учения қайтадан оқыңыздар қайтадан зерттеңіздер бұл күшті дүние мен бірде айтқан ақпаратымды кейде қосып бір керемет осындай мысалдармен айтуым мүмкін сондықтан қазіргі кезде құр жатпай рухани өсіп алуға тырысыңыздар енді преназначениені табуға жаңағы не үшін өмір сүріп жүрмін деген сұрақты прям шекеңізде бір бір апта айғалып тұру керек бір апта бір апта бойы есіңізге түсіп кеткен кезде мен не үшін өмір сүріп жүрмін жер планетасы мені не үшін дүниеге алып келді алла тағала жерді не үшін басып жүрмін жер планетасын зачем живу я на этой земле орысшасы осы сұраққа бір терең жауап беріңіз түнде бүгін қазір ұйықтар кезде медитациядан кейінде де осы сұрақты жауап беріңіздер қазір медитациядан то зачем я живу на этой земле мысалы мен өзімнің предназначениемді таптым мен мысалы адамдарға көмектесу үшін адамдарға алланың нұрын жеткізу үшін адамдардың деңгейін өсіруге көмектесу үшін жаратылғанмын деп өзім енді пока осыны шешіп қойдым иә негізі мен ойлайтынмынұ бұрынғы, бұрынғы предназначениерімнің бәрін ә, бизнес та жүргенде де оқытушы болған кезде де ойлайтынмын мен сол менің жаңағы предназначением деп сөйтсем оказывается алла тағала өсіріп өсіріп өстіп алып келеді екен сондықтан данный момент в жизни иә қазіргі өзіңіздің өміріңізде сіз немен айналысуыңыз керек екенін бүгін медитациядан кейінгі сұрақта қойыңыз және ұйықтап бара жатқан кезде не только бүгін қазіргі состояниеде сіздер менің энергияммен толық бізде қазір обмен энергия болып жатыр күнделікті сіздер менің сабағымды оқу арқылы деген бізде ақпарат айналысып жатыр иә сіздер бір басқа күйде жүрсіздер ана жолы үй тазала дедім одан кейін тамақ пісір дедім одан кейін ә, алланың тоқсан тоғыз есімін жаттап жатсыздар иә түнде ұйықтар кезде көзіңізді жұмар кезде прям сөйтіп ұйықтаңыз зачем я живу на этой земле не үшін мен өмір сүріп жүрмін вот қазір маған жауап беріңізші сіз не үшін өмір сүріп балам үшін дегенді вообще ұшып тастаңыздар баласы үшін любой ана өмір сүреді это другое бұл деген ә, басқа сіздің еңбегіңіз сіздің үм, ә, балам үшін деген кез келген ә, әйелді алла тағала ана қылып жаратқан иә ол сіздің ұ, туылғаннан сіздің ол миссияңыз ол емес басқа мына именно мамандықтан иә мысалы не үшін мен өмір сүріп жүрмін маған бұл өмірде бұл өмірге мен не үшін келдім бұл өмірге жаратушының маған деген қандай жоспары бар осы сұрақтарды жазып жаратушының маған деген қандай жоспары бар бұл дүниеге мен не үшін келдім егер де әрбір адам мысалы әрбір қазіргі отырған қазақстандық өзінің бұл өмірге не үшін келгенін өзінің ішкі қасиетін талантын тапса жапондықтар секілді біз жапониядағыдай өмір сүреміз дубайдағыдай өмір сүреміз олар өздерінің предназначенияларын тауып алғандар көбісі себебі олар көрдіңіздер ғой ол, оларда уже олардың даже балабақшаларының өзінен сол нәрсені үйретеді олардың полностью олардың өмірлерінің сүру қалпы басқаша біздікінен қарағанда сонда біз көбінесе жаңағындай бағанағы түсіндірген секілді біз басқаша қате түсінікпен өмір сүреді екенбіз сондықтан маман есі болуға мысалы үм... мысалы жаңағындай үм... бір қызды білем. алматы жақта қызды білем бұрын алматыда тұрған кезде менің жаңағы үм несі болатын компаниясы келіп үйлерді тазалайды бизнес жаңағы помещениеларды жуып кететін сонда сол қыздың өзінің қасында бір қанша адам екенін білмеймін біраз адам жұмыскер әйелдері болатын өзі жаңағы постоянно машинамен жүреді танитынмын сол қызды сонда ол ұ, ауылдан келген кезде бірінші жыл оқуға түсе алмай қалыпты оқуға түсе алмай қалып бір жерлерде квартирада тұрып жүріп ә, бір кісілердің үйлерін барып жуып жүретінмін дейді сонда үй жинағанды прям обожаю дейді үй жинаған кезде енді қоқыр соқырдың бәрін қағып мына жерде прям енді сондай айнадай қылып жинайтынмын дейді содан өзінің мына клининговый компания ашып өзінің сол мамандығынан мысалы жақсылық тауып тұр ғой бизнес тауып тұр сонда сол сол үйді тап таза жинау арқылы өзінің айналасына сондай қыздарды жинап алып компания ашып кәдімгідей джип алып бүйтіп квартира алып алматыда дүрілдеп кеткен иә сонда ә, мамандықты сүю деген сол ғой мамандықты сүйген кезде сен жаңағыдай бір жетістікке жететін болып тұрсың ғой және де ә, жаңағындай байқайсыздар ма біздің ұм, совет өкіметінде қандай болған міндетті түрде компаниялар совет өкіметінікі болған және ол жерде инженер главный инженер замдиректор директор директор деген секілді мамандықтар болған қазір бізде госслужащийлардың аз ғой не үшін біздің қазір мысалы өтіріктен жаңағы ә, жұмысқа кіріп істеп жүре береміз себебі і ә, жақсы компаниялар маман іздейді жаңағы япониядағылай иә компания мықты мықты компаниялар мысалы частный компаниялар мысалы менің өзім і ә, өзімнің қасымдағы қазіргі менің өзімнің мына құралай ханым деген брендімнің өзіне қасыма мықты адамдарды іздеймін кәдімгідей мықты мықты специалист мықты адамдар уже жаңағыдай құр жүрген адамдар жұмыс бір екі жұмысымды істей алмаса бара ғой деймін иә себебі маған жұмысымның жүргені маңызды иә менің жаңағыдай өзімнің қасыма жаңағы энергичный мықты өз мамандығын сүйетін ә, сондай адамдар керек сол секілді кез келген работодатель сондай болады сондықтан бізде қазір ана гос органға тығыла сол себебі біз бәріміз бастық болғымыз келеді бәріміз жаңағыдай не болғымыз келеді қазір енді ә, қыздар ә, мына мен сіздерге мен нені қаладым қалаймын маған не керек бұл бұны толтыру арқылы сіздер осы отыз күндік ә, не болады ғой отыз күн бітеді ғой марафонның содан кейін тағы бір қарап шығыңыздар осы таблицаны кішкене өзгеруі мүмкін себебі кішкене басқаша ой ә, жаңағы инсайттар келетін болады басқаша ойлар келетін болады сізге не керек екенін және ә, жаңағы неде де подсознаниеңызда предназначениені табам дегеніңізде де сіз өзіңіздің сізге не керек екенін және сіз не үшін өмір жүргеніңіз сұрау арқылы күнделікті соған жететін боласыз я хочу деген нәрсе иә мысалы ә, жаңағы көбінесе ә, предназначениені қалай табасыз сіз мысалы я хочу мен мысалы ә, кішкентай кезімнен жұлдыз болғым келді таныма болғым келді иә мен жаңағы дружина советінің председателі әр әрдайым концерттерге баратын, бес жасымнан мен жаңаы приветствие бірденке ә, ведущий конференция бірдеңке болып жүретінмін прям сахнаға шыққанды армандайтынмын иә сонда ол менің ішкі өзімнің қасиетім болып тұр ғой сондықтан Ә, мен сіздерге кеше айттым ғой тоқсан арманым деп толтырған бір бөлек бұл арман бұл мысалы маған трехкомнатный квартира ерек, маған керек маған бес жүз лексус керек маған жанағындай әдемі көйлек керек маған бриллиант керек деген ол это просто желание адамның қалауы ә? қазіргі өмірдегі материальный нәрселерді бір қандай да бір комфортты қалауы ал енді маған не керек дегеніміз ол уже сіздің я хочу мысалы я хочу гармонию в душе я хочу любви я хочу жанагындай быть знаменитой сол сұрақтарға жауап беру керек сондықтан егер де таңертеңгі эфирді мен дұрыс түсіндіре алмасам сіздерге ол нәрсе дұрыс жетпей жатса онда осы сұрақтарға тағы да осы 20 күннің ішінде ара ашып қарап сол блокнотыңызға таблицаны көшіріп алып тағы да бір инсайттар келіп жатса түртіп жазып қойып кәдімгідей өздеріңізбен өздеріңіз, өздеріңіз предназначениені табуға жұмыс иә сонан кейін тоқсан арманды толтыруға да мен сіздерге уақыт берейін осы отыз күніміз біткенше әлі 20 күніміз бар сол жиырма күннің ішінде асықпай ойланып өзіңізге не керек екенін ойлап балаларыңыз не керек екенін ойлап ә, күйеуіңізге не керек екенін ойлап себебі біз енді әйел болғасын ана болғасын бәрін қамтимыз ғой отпасымызды бізде анандай пояс ә, ә, притяжения деген бар иә мен оны б да былай прямой эфирлерде де айтқанмын әр әйелдің өзінің пояс притяжениесі болу керек обруч мынандай бір энергетический обруч болу керек бір метр қолыңызды былай созған кезде бір метрдің ішінде сіздің бүкіл балаңыз күйеуіңіз ә, үйдегі жаңағы ыыы ә, бауырыңыз деген сияқты кім сіздің қасыңызда қазір қасы, тұрып жатыр солар өзіңіздің отбасыңыз сол біздің жаңағы поясд притяжениеміздің біздің энергетический обручымыздың ішіндегі адамдардың бәрінің армандарын 99 арманға жаза беруге болады егер ғажап дәптерлеріңіз болса онда осы ғажап дәптерлерге толтырыңыз болмаса кәдімгідей бірден бастап 99-ға дейін өзіңіздің қазіргі сабаққа арнаған блокнотыңызға толтырып жаза берсеңіздер болады міндетті түрде орындалады барлық армандар орындалады қыздар міндетті түрде даже одан миллион есе артық орындалады егер де сіз өмірлік бонустар көп жинасаңыз өмірлік бонустар дегеніміз ол бір жаңағындай жақсылықтармен жақсылықтар жасап жарысу иә сондықтан бұл 99 арманды мен сіздерге 20 күннің 30 күннің соңғы күндері тағы да бір оралатын боламын бұл армандардың орындалуы тезірек болу үшін не істеу керек екенін тағы да нұсқаулықтар айттым сіздер маған еске түсіріп отырыңыздар ал бүгінше біз өзіміздің өмірлік предназначениемізді табуға қазір жұмыс істейтін боламыз ондай болса қазір біз дұғамызды тілегімізді жақсылап тұрып жаратушыдан сұрап алайық бүгін қайғылы оқылды, оқиға болды бүгінгі өмірден қайтқан өзіміздің еліміздегі отандасымыздың алла иман саламат қылсын басқа адамдарымызға басқа ауырып жатқан жүзден аса осы қазақстандықтарға аллам еміне шипа берсін ешқандай адам басқа ауырмасын жаман жаңалық болмасын тек қана сүйіншілеткен жақсы хабар болсын деп осы қазір міне сегіз мыңға жуық адам отыр екен бәріміз бір жерде бір уақытта қол жайып тілек тілесек қыздар орындалады аллаһтың құлағына періштелердің құлағына шалынып аллахқа жетеді сондықтан ал енді бисмилляхи рахмани рахим я аллам біздің біліп істеген білмей істеген пендешілікпен істеген күнәларымызды кешіре көр жүректерімізге имандылық құйып бізге тура жолға сала көр алла тағалам біздің тілімізден кеткен көзімізден кеткен сөзімізден кеткен ойымыздан кеткен барлық күнәларымызды ә, біздің барлық көрсетіп істеген көрсетпей істеген күнәларімізді пендешілікпен істеген күнәләрымізды кешіре көр кешіре көр кешіре көр денсаулық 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 бере көр елімізге бейбітшілік жерімізге тыныштық бере көр аллам қазір мына болып жатқан індеттің бетін аулақ қылып алып тастай көр отбасымызға денсаулық ұзақ өмір бере гөр иә аллам әрбір отандасымызға жер бетіндегі адамдарға ұзақ өмір бер денсаулық бер аллам иә алла тағалам басымызды аман бауырымызды бүтін ете көр. ел басқарып отырған азаматтарға қазіргі қызметте жүрген дәрігерлер полиция барлық қызметкерлерге алла тағалам күш қуат денсаулық бере көр өмірлерін ұзақ қыла көр аман есен ете көр аман есен үйлеріне оралдыра көр иә алла тағалам жаратушы ем елімізді аман жұртымызды тыныш қылып ел басқарып отырған азаматтардың жүректеріне жомарттық имандылық халқына деген сүйіспеншілік құйып елімізді мықты басқаруына экономикамыздың өсуіне денсаулықтардың адамдардың мықты болуына бірлікте болуымызға тірлікте еңбек аман есен етуімізге көмектесе иә аллам осы қол жайып отырған барша адамдардың өмірлеріне тілектерін бере көр өмірлеріне ғажап әкеліп не сұраса соны бере гөр аллам ұл сұраса ұл бере қыз сұраса қыз бере гөр үйлі күйлі қылып әр қазақты баспаналы бақыт ете көр әумин ал, аллаху акбар ал ондай болса қыздар қазір мен сіздерге осы өшіріп қосқаннан кейін керемет медитация құт тілімде болған видео медитация тазалану медитациясы түп сананы тазалау медитациясын қосатын боламын сондықтан құлақтарыңызға наушниктарыңызды қосып ә, жайланып отырып өздеріңізді бос ұстап жандай анау мынау ойларды ойламай ә, жаңағындай ешқандай запрос жібермей тек қана сол тазалануға іштегі бір жамандықтың бәрін шығарып тастауға тырысыңыздар қазір мен медитацияның алдында кішкене сөйлеп айтатын боламын түсіндіріп не үшін екенін содан кейін ары қарай медитациямызды жасайтын боламыз ал ертеңгі таңғы алтыға дейін 재미, ал отызға дейін сау сәлемат болыңыздар